Несін? Ол зиян ғой қоғамға да. Электронный байбараған кезде, андай обычный темекіден көрі электронный зиян болып келеді. Екен оның қоспаларында адам өміріне зиянды көп нәрселер көп. Тим салу керек, электронный темекілерге. Өйткені адам өміріне, әсіресе жасөспірімдерге өте қа зияны көп. Денсаулыққа зияны көп та электронный қалян, қалян сақты да негізі былай айтқанда. Электронный қалян дейді ғой былай айтқанда. Тим салу керек деп ойлаймын, я, потому что қазір жастар көп қой, шегіп жүрген. Қауіпті? Қауіпті, я, конечно, қауіпті. Негізі тыйым салғанда көшеде шексе болады, бірақ заведенің ішінде болмайды ғой негізі. Тыйым салудың қажеті жоқ, яғни. Жоқ. Я, әйтпесе қыздар көбейіп кетті ғой, сол электронный кальян дейді, сигарет дейді, сондайларды қолданатын. Салу керек. Қалыпсы керек. Ол денсаулыққа зиян ғой, біріншіден. Лучше обычный темекі тартқан жақсы ғой, чем электронный қарағанда. Қазір оның жас балалардың бәрі тартып жүр, кішкентай балаларға дейін. 9 жас, 8 жасқа дейін бәрі. Иә. Не үшін? Не үшін ол зиян балдарға бәрі, не зиян? Миға зиян. Әрине тыйым салу керек. Не үшін? Вообще ешқандай да оның несі жоқ, вообще зиянды нәрсе дейді ғой ол. Улы зиянды жастарға, тем более осы қазір қазақтың қыздарының өзі бұрыш-бұрышта шегіп тұр ғой, ұят совсем. Қарасаң енді тіпті өзің ұяласың да. Салу керек. Не үшін? Мұның вреті бар ғой. Бұл қандай вреттер бар екенін білмеймін, өзім тартпаймын, бірақ енді айтып жатыр ғой. Әркімге әртүрлі ғой. Біреуге никому не запретишь, короче. Оны тыйым салудың қажеті жоқ, иә? Жоқ, енді зияны бар, но все таки не запретишь никому. Модаға айналған шығар, андай темекіден гөрі солар жақсы деп жатыр ғой. Өзім шекпегеннен кейін білмеймін, айта алмаймын ғой. Жастар сол телефон жаңағы неден көреді да, соның бәрін интернеттен, содан кейін қызығушылық пайда болады. Мен де үлкен есейгім келеді деп сөйтіп өздері шешеді. Может, дәмі күшті болғаннан кейін шығар. Сосын әуес. Иә. Yeah. Қызығып, просто қызықтықтан деп ойлаймын. Көп қызығады. Темек сияқты ащы емес. Дым шығарады. Оған мәз болып шегеді. Никотин бар құрамында ше. Одан кейін қыздар сәл бас айналады. Енді қыздар да, балалар да, балалар үш үйреніп кетеді, әдет болып қалады. Одан кейін қою қиын болып қалады. Оны алады. Кейін ол әсер етпей қалған соң темекке көшеді. Дальше кальян, дальше жаман бола береді да. Просто интерес болады, типа сондай болады ғой. Еліктеушілік болады. Көп адам типа тартып жүреді, соны ойлайды ол. Жақсы нәрсе деп өздерінің. Қызығушылық, иә. Оларға қызық та. Сосын әуес болып тұр. Көп жерде сатпау керек оны, тыйым салу керек. Свободно сатылып жатыр, сол дұрыс емес. Дәмі, мне кажется, дәмі күшті сол үшін. Неше түрлі бір мода деп қоя ма білмеймін, даже мектеп жасындағы балалар шегіп жатыр ғой, не то что ол жастардың күл. Білмеймін, мен өзім қарсымын. Жастардың айналысатын былай қарасаң ештеңе жоқ қой, бәрі қазір ақшаға тіреледі былай айналып келген кезде. Енді жастар басқа не істейді енді? Шылым шегеді, көшеде жүреді, басқа не істейді? Шыны керек еді, ақша, бәрі ақшаға тіреледі, қазір жастардың айналысатын ештеңе жоқ. Өздері біледі өздерінің өмірлері. Мен ешкімге айта алмайсың ғой, қой шекпе зиян деп. Мысалы келіп айтады, ол өз өмірім деп, сол ғой. Қазір көп жастар шегіп жүреді негізі, бірақ оларға үйдегі ата-аналар ғана айта алады деп ойлаймыз. Біз ешкімнің өміріне тәрбие ата-анасы ғана тәрбие бере алады. Может, спорттық жақтан есеу керек шығар. Адам негізі өзіне байланысты ғой, қоямын десе де. Тыйым салу керек деп ойлаймын. Басқа да жаңағы спорттық үйірмелерді тегін солардың барлығын ашса енді сол жақтарға барады ғой. Арылуға болады ба идея? Қалай? Адам өзіне байланысты. Любой наш адам өзіне байланысты. Тыйым салған дұрыс болады ау. Ал спортқа көбісі бара бермей тыйым салған дұрыс болады. Солай тәуелділіктен арылады. Иә, азаяды. Азайған соң ол жоқ болып кетеді, модада да болмайды, сонымен жоқ болып кетеді. Тыйым салу керек, әйтеуір сатпау керек болды. Алып тастау керек, иә. Бақылауды күшейту керек. Бес платный есінде мысалы дейді ғой, спорт үйірмелері сондайларды ашу керек. Қолда көмектеседі. Қолда көмектеседі. Сатпау керек, қол жетімсіз қылу керек, сол кезде не болады? Азаяды. Сатпау керек оларға. Бақылауды күшейту керек. Бақылау, конечно, міндетті түрде күшейту керек.